Да что ж подарить, когда все дорожает? Так не подарить бы людям скидку. На бензин не могу. На доллары тоже. О, могу на рекламу. Народ, веселись, цена обвались до уровня трехлетней давности. Обвал цен на 20% на Рика ТВ, Актубы Радио и в газете «Эврика». С новым 2014 годом! Вот это меня занесло! Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Бүгін Ырғыз ауданындағы Қалыбай ауылынан 10 шақырым қашықтықта Икарус автобусы өртеніп, 52 адам тірілей жанып кетті. Алдын ала мәлімет бойынша барлығы да Өзбекстан азаматтары. Өртенген автобустың ішінде 57 адам болған, бесеуі өздері шығып үлгерген 57 адамның үшеуі қазақстандық. Олар тірі, екеуі автобус жүргізушілері. Айман Болатқызы. Самара-Шымкент ташол бойында жанып жатқан автобустан будақтай шыққан қою қара түтінді әрлі-берлі қатынап жатқан көліктегілер алыстан-ақ байқаған. Әлеуметтік желілерде куәгерлер қалта телефондарына түсірген видеолар бірінші пайда болды. Ал облыстық төтенше жағдайлар департаментінің кезекші диспетчеріне таңғы 9:30-да хабарды жол-патрульдік полиция қызметкерлері берген. Оқиға шамамен таңғы 8:30-дарда болған. У нас прошло заседание оперативного штаба по ликвидации ситуации. Таңда төтенше жағдайлар шұғыл штабының отырысы өтті. Облыс әкімінің орынбасары Серік Төленбергенов және облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен облыстық ішкі істер департаментінің басшылары, криминалистер мен дәрігерлер оқиға орнына бірінші болып аттандырылды тікұшақпен. Оқиға орнында құтқарушылар, медициналық қызмет, психологтар жұмыс істеп жатыр. Шұғыл штаб облыстық төтенше жағдайлар департаментінде құрылды. Шұғыл желі ашылған бойда Өзбекстанның сыртқы істер министрлігі байланысқа қосылды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде қазір шұғыл штаб жұмыс жасап жатыр. Ыстық желі іске қосылған. Әзірге қандай да бір нақты ақпарат жоқ. Ал оқиға болған жерде жағдайды анықтау үшін ол жерге тікұшақпен және ұшақпен адамдар жөнелтіліп жатыр. Аман қалғандардың аты жөндері белгілі. Олар 30 жастағы өзбекстандық Ахрор Исаков, 38 жастағы Өзбекстан азаматы Исройл Джон Мирзахмедов, 33 жастағы оңтүстік Қазақстан облысының тумасы Мақсат Пернебеков, 50 жастағы Нұржан Қырғызбаев, ол да оңтүстік Қазақстан облысының тұрғыны, және 40 жастағы оңтүстік қазақстандық Барат Таңатаров. Шұғыл байланыс нөміріне түске дейін өзбекстандық тараптан қаза тапқандар мен зардап шеккендердің туған туыстары қоңырау шалмады. Туған туыстары әлі звондаған жоқ, қоңырау шалу болған жоқ. Тек қана Бұқара ақпарат құралдарынан ғана звондап жатыр. Барлық өңірлерден, бүкіл Қазақстаннан звондап жатыр ведомстволық. Және тек қана жаңағы ішкі істер министрлігінен звондады Өзбекстан. Бір қоңырау шалынды. Ыстық желі 10:30-да қосылды Ақтөбе уақытымен. Қаза тапқандардың аты жөндері криминологиялық сараптамадан кейін анықталады. Шымкенттік автобус Ақтөбе арқылы Өзбекстаннан Ресейге қарай бет алған болатын. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ырғыз ауданында болған автобус апатының себебін үкіметтік комиссия анықтап жатыр. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі хабарлайды. Арнайы ведомство аралық комиссия апаттан зардап шеккендер мен мерт болғандардың отбасыларына жан-жақты көмек көрсететін болады. Құрамында ішкі істер министрінің орынбасары Ерлан Тұрғынбаев, денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цой, инвестициялар және даму вице-министрі Роман Скаляр, сыртқы істер министрлігінің департамент директоры Арда Мәдиев, облыстың құқық қорғау және басқа да органдарының өкілдері бар. Инвестиция және даму министрлігінің хабарлауынша өртенген автобус жүргізушісінің жолаушы тасымалына лицензиясы болмаған. Автобустың жүргізушісі Ордухан Сабироглу міндетті техникалық тексеруден 2015 жылы 17 тамызда өткен. Оның мерзімі 2 жыл бұрын 2016 жылы 17 ақпанда өткен. Министрліктің мәліметі бойынша өртенген автобус 1989 жылғы 59 орындық. Автобус Шымкент пен Ресейдің Қазан қаласы аралығында халықаралық тасымал жүргізіп келген. Қазір қайғылы оқиғаға қатысты жан-жақты тергеу жұмыстары басталды. Алдын ала мәлімет бойынша өртке электр сымдарының қысқа тұйықталуы себеп болған. Ішкі істер департаментінің мәліметінше қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды.
Көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүру немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу бабы бойынша кінәлі адам 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде арнайы штаб құрылып жан-жақты жұмыс істеп жатыр. Құрамында облыстағы барлық департамент өкілдері бар. Психологтарға әлемнің түкпір-түкпірінен қоңыраулар шалып жатыр. Звонят, спрашивают о пострадавших. Телефонға тыным жоқ. Хабарласқандардың дені зардап шеккендер туралы ақпарат сұрап жатыр. Туысары екен. Мерт болғандар туралы бізде мүлдем ақпарат жоқ. Журналистерге де мәлімет беріп жатырмыз. Өзге елдерден де елшілер хабарласты. Өзбекстан, Тәжікстан, Лондон, Беларусь, Қырғызстан, Франциядан өз елдерінің азаматтары болған болмағанын анықтады. Апаттың себебін де сұрап жатқандар көп, бірақ бізде мұндай ақпарат жоқ. Ақтөбеге апаттың мән-жайын анықтау үшін Өзбекстаннан арнайы ұшақ келеді. Сол елдің дәрігерлер бригадасы, сыртқы істер министрлігі, төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері жетеді. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Өртенген автобустан аман қалған 5 адамға стационарлық көмек қажет емес, олардың денсаулығы жақсы. Бұл туралы Ырғыз аудандық орталық ауруханасының бас дәрігері Жас Қайрат Сүлейменов мәлімдеді. Дәрігерлер алғашқы көмек көрсетті. Әйтсе де қайғылы оқиғаны өз көзімен көрген бұл азаматтарға психологиялық жәрдем керек дейді дәрігерлер. 5 адамның екеуіне алғашқы көмек көрсетілді. Оларда жеңіл дәрежедегі күйік шалған, ал қалған үшеуінде ешқандай жарақат жоқ. Қазір олар қалаға жеткізілді. Жарақат алғанда үшеуінде ешқандай жарақат жоқ. Екі адамда ажоқ бар, легкий степени там көмек көрсетіліп, перевязка жасап берілді. Үшеуі де сознание. Олар енді қалаға жеткізгенде, олар егер өздері барамыз десе, нестатак былай, оларға данный момент стационарлық ем керек емес. Психологиялық көмек керек болған енді анандайды көргеннен кейін артына керек болады. Данный момент олар сознание кәдімгі әңгімелерін айтып, сол жүр болған затты қалай не болды деп. Жүріп келе жатқан автобус жолдың бойында замыкание болады да өртенеді. И какой-то 10 минуттың ішінде бәрі жанып кетті деп тұр ғой. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиев 52 адамның өмірін қиған апат себептерін тергеу үшін арнайы үкіметтік комиссия жасақтады. Оған премьер-министр басшылық етеді. Үкімет комиссиясының құрамына сыртқы істер, төтенше жағдайлар, ішкі істер, денсаулық сақтау министрліктерінің және басқа ведомстволардың өкілдері енгізілді делінген Өзбекстан төтенше жағдайлар министрлігі таратқан хабарламада. Комиссияға Қазақстан өкілдерімен бірлесе отырып апаттың туындау себептерін айқындау, ел азаматтарының тұлғасын тану бойынша шаралар жүргізу міндеттері жүктелген. Ақтөбеде мұндай оқиға соңғы рет былтыр маусым айында болды. Самара-Шымкент тас жолының 946 шақырымында Қарабұтақ ауылынан 20 шақырым жерде Мерседес рейстік автобус аударылды. Оның ішінде 52 адам болған, 50-і Өзбекстан азаматы. Автобус Волгоград-Шымкент бағыты бойынша бара жатқан. Апат кезінде 9 адам қайтыс болды, бәрі де өзбекстандық. Ал өткен жылдың 1990-да тағы да сол Самара-Шымкент тас жолында Ырғыз ауылына жақын маңда автобус бұзылып, ақтөбелік полиция қызметкерлері 23 градус аязда далада қалған өзбек гастарбайтерлерін құтқарды. Автобуста 48 Өзбекстан азаматы болған, олар Ресейден келе жатқан. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйыма 52 адам жанып кеткен қайғылы оқиғаға байланысты көңіл айтты. Ұйым хатшылығы және тұрақты кеңес Ақтөбе облысы Ырғыз ауданындағы жолаушылар автобусының апатқа ұшырауына байланысты қайғырып көңіл айтады делінген хабарламада. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйыма қаза тапқандардың отбасыларына қайғыларына ортақтасып қолдау білдірді. Ұжымдық қауіпсіздік келісім шарты ұйымына Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресей, Армения және Беларусия мүше. Павлодар облысында Богатир Транс жауапкершілік шектеулі серіктестігінің екі тізбегі соқтығысып, үш вагон аударылып қалды. Бұл туралы Қазақстан темір жол жолаушылары жүк тасымалы акционерлік қоғамының баспасөз қызметі хабарлайды. 14 вагоннан тұратын жүк пойызы тұрақтан жылжып кетіп, екінші пойызға соққан. Үш вагон аударылып, тағы 4 вагон рельстен шығып қалған.
Маңғыстау облысында бағаны көтеру туралы ымыраласқан үш газ қою бекетінің қожайындарына 500 мың теңгеден астам айыппұл салынды. Бұл туралы облыстың табиғи монополияларды реттеу департаменті хабарлайды. Департамент тергеу жүргізген, сұйытылған газ сататын үш бекет негізсіз отын бағасын көтерген. Олардың әрекетінен ымыраластық анықталды. Кәсіпкерлік кодексі бойынша нарық субъектілеріне келісілген әрекет жасауға тыйым салынған. Сот үш бекеттің иелерін кінәлі деп таныды. Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданы Шолпан ауылында А гепатитінің таралуына қатысты жағдай бақылауда. Бұл туралы Қазақстанның бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин мәліметті. Оның айтуынша, қазір мектепте санитарлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ауырған балалар бақылауға алынған. Жаңадан ауру жұқтырғандар анықталмаған. Алдын алу үшін 140-тан астам балаға вакцина егілген. 40% екінші қайтара егілген. Ауру таралудың себебін анықтау үшін арнайы комиссия құрылған. Естеріңізге сала кетейік, Шолпан ауылында 49 бала ауруханада жатып шыққан. Олардың 12-сінен вирусты А гепатиті анықталса, 37 баладан бауыр өт жолы аурулары табылған. Жол патрульдік полиция батальонының қызметкерлері марихуана тасымалдаған күдіктілерді ұстады. Олар қаңтардың 15-сінде түнде Құрмыш ауданындағы Жиһаз көшесінде Маңғыстау облысының нөмірі бар Дю Джентра көлігінен күдіктеніп тоқтатқан. 30 жастағы жүргізуші мен 27 жастағы жолаушы қашып кетуге әрекеттенген. Екеуі де ақтаулық көлікті тексеру барысында өсімдік салынған қалта табылған. Сараптама тағайындалып тәркіленген заттың 2 келі 900 грамм марихуана екені анықталды. Дерек бойынша соталды тергеу жүріп жатыр. Күдіктілер уақытша ұстау қапасына қамалды. Аймағымызда жыл басталысымен заңсыз аң аулаушылар анықталды. Облыстық аңшылар мен балықшылар қоғамының қызметкерлері өткен 2 аптаның ішінде құрық қойып, қоян аулаушы 2 азаматта жауапқа тартқан. Өткен жылы қоғам қорықшылары 43 арнайы рейд жүргізіп, 19 аң және 24 балық аулау заңын бұзу деректерін анықтады. Барлық браконьерлер сот арқылы жауапқа тартылған. 2018 жылдың басында 2 біздің азамат ұсталды. Заңсыз аң аулап жүрген фактілері бар. Оған кезекті өзінің құжаттары толтырылып, материалдары барлығы сот орнына жіберілді. Одан басқа тағы да біздің заңсыз жаңағы аулау, тұзақ құру аңдарға сондай жағдайларда кездесіп тұрады. Жаңа салық кодексінің нормаларын салық төлеушілерге түсіндіру мақсатында облысқа мемлекеттік кірістер комитетінен өкілдер келді. Бүтін батыстағы өңірлерге арналған жиын бүгін студенттер сарайында өтті. Сондай-ақ аймақтың үш ауданы кездесуге онлайн тәртіпте қатысты. Айман Болатқызы. Жиын студенттер сарайында өтті. Салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы салық кодексіне енген өзгертулер мен толықтыруларды жеткізу үшін мемлекеттік кірістер комитетінен өкілдер өңірімізге арнайы келген. Салық ставкалары өзгерген жоқ. Мына негізі орта және кіші кәсіпкерлердің бәрі сол салықтық ставкалары қалды. Салықтық әкімшілдер келсе, онда көптеген жеңілдік болды. Мысалы, тіркеу кезінде жеке кәсіпкер келген кезде бұрын тіркеу 2-3 күнге созылатын еді. Қазір ол басталған өзіне басталған хабарлайды, тіркеу сол кезде жүргізіледі. Және көп жеке кәсіпкерлер ликвидациясы кезінде тіркеуден шығатын кезде бұрын тексерістер болса, қазір тексерістер болмайды. Произошли очень большие изменения в налоговом кодексе. Эта информация. Заңда маңызды өзгертулер болған. Бүгін беріліп жатқан ақпарат біз үшін маңызды. Салық тараптары жеңілдетілген, біз үшін жақсы жаққа қарай өзгертілген. Әсіресе шағын және орта бизнеске қолайлы. Тексерулер азайтылған. Өзгертілген салық кодексі жалпы айтқанда адал салық төлеушілердің мүддесін қорғайды. Осы жылдан бастап тиімсіз жеңілдіктер мен төлемдер жойылады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәуел. Облыс тұрғындарының 93% қазақ тілін біледі. Өңірде былтыр жүргізілген әлеуметтік лингвистикалық зерттеудің қорытындысы осындай. Сауалнамаға 6000 респондент қатысқан. Сұралғандардың 96% қазақ тілін меңгеру өмірлік қажеттілік деп жауап берген. Тілші материалы.
Ақтөбе облысындағы тілдік ахуалатты әлеуметтік лингвистикалық зерттеу былтыр сәуір қараша айларының аралығында жүргізілген. Сауалнамаға 18-53 жас аралығындағы 6000 тұрғын тартылған. Оның қорытындысына қарап, тілдер дамыту басқармасының мамандары біздің облыста тілдік ахуал тұрақты деген тұжырым жасап отыр. Тілдік ахуал тұрақты жақсы деп айтуға болады. Осы зерттеудің нәтижелеріне сәйкес халықтың ересек тұрғындар мысалы қазақ тілін еркін меңгеру мен үшін және балаларым үшін өмірлік қажеттілік деп 96.8% осылай деп есептейді екен. Сол сияқты тілдік мәселе бұл шетелге қоныс аударуға себеп болып табылмайды дейтіндер 89.6% құрап отыр. Бұл да жақсы көрсеткіш. Тілдік құқығымыз бұзылмайды дейтіндер 90% болып отыр. 90% болып отыр. Тұрғындардың тілдік біліктіліктері жыл өткен сайын артып келеді, дейді облыстық тілдер дамыту басқармасының бас маманы Маржан Жанасова. Респонденттердің 93.18% мемлекеттік тілді білемін деп жауап берген. Орыс тілін меңгергендер де осы деңгейде. Ағылшын тілін сұралғандардың 26.2% біледі екен. Ал 18.2% үш тілді қатар меңгерген. Өзге ұлт өкілдерінің 45% қазақ тілін білетін болып шықты. 2017 жылы тілдерді оқыту орталығы арқылы 648 адам тілдік курсқа қатысса, бұл тек қазақ тілі бойынша. Келесі жылы бұл көрсеткішті біз 1000-ға дейін өсіреміз деп отырмыз. Сол сияқты ағылшын тілін оқиым деушілер үшін де орталық арқылы оқуға болады. Тілдік курстар тегін, ағылшын тілі курсына мемлекеттік қызметкерлер мен халыққа қызмет көрсету саласының мамандары жазыла алады. Ал қазақ тілі курсына кез келген адам қабылданады. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм, барымыздың берекесін берсін.